Қазақстан темір жолы ерекше жобаны қолға алды. Жолаушылар тасымалын дамыту үшін компания топ-менеджерлерін жолсерік қызметіне ауыстыруда. Басқарма басшылары мен бас мамандар бірнеше ай бойы темір жолда жұмыс істейді. Тасымалдау қызметінің қазіргі деңгейін, сапасын, әрі кездесетін кедергілерді өз көздерімен көреді. Сәйкесінше туындаған мәселелерді шешу жолдарында өздері тауып арнайы жоба әзірлейді. Вокзал жолаушыларды отырғызу басталды. Адам қарасы көп. Бәрінің құжатын тексеріп үлгеру керек. Жүгі ауыр адамдарға көмектесу тағы бар. Жаңа жол серіктер, олармен бірге біз де сапарға шықтық. Пойыз құрамы 9 вагоннан тұрады. Барар бағытымыз Астана Арқалық қаласы. Тек кеңсе жұмысына бой үйренген бастықтардың жол серік кейпіндегі қызметі енді қызады. Жолаушылар билетін қайта тексеріп, жеке-жеке төсек жабдық таратуы қажет. Вагон жылы болу үшін от жағу, шайдың үнемі қайнап тұруы тағы бар. Олардың міндеті мұнымен шектелмейді. Пойыз бастығы вагонның баспалдағы мен тежеуішін қатқан мұздан тазалауды бұйырды. Бұл қызметтер ерлерге аса қиын емес, әйелдер қауымына аздап салмақ түсірді. Аязда жолаушыны ілтипатпен шығарып салып, келесісін тосып алу. Оның сыртында вагонның тазалығы бар, қарт кісілерге шай беру, ақылы қызмет түрін ұсынуда бойы үйренбеген басшыларға оңай соқпады. Жалпы өзімізге сезіну, қалай ол жұмыс қиын ба, қиын емес па, қандай мәселелер, оны сезіп тұрмыз. Проводник болып қалғыңыз келмей ме? Шыны керек жоқ, жұмыс әсіресе әйел адамға қиынға соғады. Ал жолаушылар нені қалайды? Осы бағытта арнайы сауалнама жүргізілді. Зарядное устройство, розеткалар, например, да, там музыкасын телевизорын қоя салып. Билет сәл арзаны болса, жақсы болар еді. Холодно. Конечно. Сапар барысында вагондардың ескіргендігі аңғарылды. Содан да болар кейде жарық жүйесі сыр беретін болыпты. Арқалыққа жеткенше қаншама елді мекенді артқа тастадық. 15 сағаттық жолда жол серіктер дұрыстап ұйықтай да алмады. Ерекше жобаға осы жолы 4 менеджер қатысты. Жоспар бойынша наурыз айының соңына дейін тағы 26 маман өзге бағыттарға жол серік болып шығады. Соның қорытындысы бойынша жолаушы тасымалындағы бар мәселе анықталып, олқылықты жою көзделуде. Ердәулет Байдуллаев, Айдын Өнербаев, хабар.